тасқыннан зардап шеккен аймақтарға көмектесу үшін ірі көлемде қаражат аударып жатқандар аз емес. Оның қатарында отандық компаниялар, өнеркәсіп орындары мен мемлекеттік және жекелеген қорлар бар. Екінші деңгейлі банктер мен ірі кәсіпкерлер де су тасқынының салдарын жою үшін миллиондап қаржы қаражат аударып жатыр. Атап айтқанда, Қазақмыс, Қазминералс, Алтын Алмас, Қаражыра және РБК банк компаниялары 40 миллиард теңге бөлді. Бұл қаражат балабақша, мектеп, аурухана және тұрғын үйлерді салуға және жөндеуге жұмсалады. Қымбатты көрермен, қазақстандықтар бір күш болып сол суда астында қалған аймақтарға көмектесіп жатқаннан кейін бізде компания болып сыртта шетте қалмадық. Сондықтан басшылықтың шешімімен, акционерлердің шешімімен 40 миллиард, оның алдында 800 миллион теңге гуманитарлық көмек, екі фура 20 тон грузымен ішінде аяқ киім, киім кешек, азық түлік, басқа құралдар, керекті құралдар жіберілген болатын.